في ليلة من الليالي لست أدري ما تراني ظلمة تغمرني يا رب الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما عرف الضياء والدمع بات أبكي يا إلهي يا إلهي мәшітке осы мәшітке білдік бұл мәшіт тұрында именно ошта хазірет мұнан шақырылған еді біздің шақырды хазірет келігіз мәшітке шошы мәшітті дәрісілер опарабыз үйретеміз и мұна бірінші ел келдік бірінші ел ұзақ мәшітті менің есімім Шамил мен үшінші ел оқимын Мында келуге мен бик шат. Бұл оқуны мен кештерек ұшырға теш болғаным. Но насип болмағандыр. Мен қазір мен үш жыл оқығасын. Мен оқыған сайын оқыған сайын өзің айтасың, аңлайсың, что бик керек нәрселер. Даже менің образование выше өзім. Но ана қарағанда выше образование қойғанда мен бұл образование тоже керегірек те болған даже. Менің есімім Ильнас. Оқ мәшітті оқытырға үйрету бойынша мен инстаграм аша білдім. Инстаграмдағы группаны помогайте, рахмет. Қысқа ғана уақыт ішінде біз ғарып тілінің алфавитларын үйрендік, хәріфлерін танырға үйрендік, оқырға үйрендік. Бекіші Ильдар Хазіретіні құрмет етеміз, аға биыл рахмет. Алла берса, октябрь айынан тағын келерге деп шығарып қаламыз. Ассаламу алейкум, менің есімім Фәнис, мен воскресный школада бірінші ел үйрем, мен онда тең қабдашым келеге құшты, менде олар бастар жеге, что фундаментальный үйренерге әдем. Хазыраттар деке оқшы, үйретері, құтарға үйретері, тәшвитіні, Құран оқиымыз, әкірілдәп күні Аллах риза болуда. Хам ғибадатты ислам яда, ислам дені тұрында, ханның бижбағаласы тұрында, бүтін исламның шариат бойынша үйретері. Ассаламу алейкум, менің есімім Ильдар. Мен мәшітке өзім келдім. Құттан еледіремін жұмбалығы, бұш уақытта еледіремін намазларын оқырып. Бірінші ел оқырып, білікті ашы. Біздің қазір түпләп сұрайды тұл, сұралар оқып, әзірләнерге қошамыз. Бізбиллахи мине шайтану ражим, бисмиллахи рахмани рахим. Менің есімім Рафис бола, 4-ші ел енді шоқ мәшітті ғилім алам. Бұл мәшітке келуінің сәбәбі деп айтсек, не қибла тапшыруынан Рамазан айында ораза тұтып, шол оразаны іште тұтып, Аллаһ тағала ризалығы үшін бір қардаш келіп шықты, әйдәп тәрауихқа барамыз деп. Шында оқ мәшітке тәрауихқа келдік, мүмкін қалған еді, ораза бітірге мүмкін үйірі бітіріп. Шында оңладым, ғилім оларға керекілігін. Аллаһ тағала қошқанларына өтеп, тыйғанларынан тыйылып, ғилім олып, шул ғилімдеріні қолланып, яшарге керекілігін оңладым. Мені мұнда келуім, мен алып келген ұйымында өзімнің ұнықны. Маған алып келдім де. Ол құрға отырды, мен де шының біле отырдым. في ليلة من الليالي لست أدري ما تراني ظلمة تغمرني يا رب الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما عرف الضياء والدمع بات أبكي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي من اسم بليسان بوز تلاقم بلان
бірге келдім. Ирім менім уже 2 ел ері мәшітке тоже үйрені. И оңа қарап, менім да үйренесім келіп кетті. Намаз оқи білмейдім, но әкірнеп уже ғарфлерге үйренерге, намазларға, әзгіне басарға желанием бар еді. Оқи башлау айштым, уже оңы башадым әкірнеп, ғарфлер мені уже әкірнеп, деге жеңіл беріле башады. Иншалла алай берса намазға, оқырға басасым келі, и әкірнеп үйренесім келі ғарбір негеді. Менің есімім Рамиля. Мешітке бірінші жыл үйрейм. Балаларым үйрей башады. Балаларыма 7-9 яш. Аларға ұшы. Мен адам бек ұшы. Ғарап тілін үйренеміз. Харфлеріне үйренуге бек файдалы деп ойлайм. Чүнки яңа харфлер ол башына ішлете. Намаз оқыдарын білу. Намаз оқыдан бек башына ішлете. Хәм харакет ішіндеген. Хәм сәләмәтлік үшін дәйім бек файдалы деп ойым. Целью моей была, моей лично, прийти, научиться правильно читать намаз, то есть совершать намаз, научиться читать Коран. Потому что когда я сюда пришла, я не знала ни одной буквы. То есть я читала только в толковании Корана. Меня зовут Елена, я из Мамадыштан Булганы. На 21 яшта күйеуге чыктым Тукай районына, Иске Бүрүш ауылына. Хәзер 25 ел торам шунда. 2 бала бар. Татар семьяга эләктем. Бик яхшы. Менә шунда нишектер аяғым башта тартмады, но өзім ойлап тұрдым, и барасы келді мешітке, но бара алмады. Анансын, нешіктір сайтта көрдім де, оқуы башланды деп, февраль айында оқуы башлана, бір-екі күн ғана қалғаны еш, мен кеттім шалығы, қалуымдан өзім рүлдай отырамын деп, бардым, құрық меніше башта. Неше жыл қорқып тұрадырым, бұл күнді қорқмадым, екірдім де, шында оқу башланды. Иншалла шәһәріне 12-ші жылда келдім, мен келеге мәшітке бірінші тапқыр аяқ бастым. Әлі бұл группыда келдім, ол мен келген группыда бар тек Құран оқилар еді. Хәм мен бір ашта Дания ханымды көрдім де, шында оқу ғашық болдым. Хәм шул екінші атнасында шушы мәшетке анарға оқырға келдім. Шуннан берле Аллама рахмәті білән, мен яқшы еттіріп Құран оқырға да үйрендім. Үйрендім деген енді бұл, біз көпмеде оқыда сақта, хаман біз өзіміздің надан екенімізді көріп барамыз. Кеші көпме көбірек оқи, шу қарлы өзінің надан екен көре, хәм көбірек білім алыға тұрыша. Мене шушы оқу дәуірінде Құран оқу дәрісілері, бүтін қағидаларыны үйрену, һәр көне кешәр вагыз тыңлау келген сайын. Оқырға язырға үйрену, біз бет енді қазір көп қына қалмайбыз, мене шушы оқығандарымызны язу білен дәмек атабыз. Мене шушы алған ғилімдеріміз біздің өзімізді де байыта, идеде көбірек қазір шул турда сөйлерге тырышабыз. Анықлар білен дұғалар ятылыбыз, малайларға шул турда сөйлейбіз. Әл бұш уақытыңызда салауат айтыңыз деп, шушыларым деп яздырып та қоям қатты идеяларға. Менің есімім Күлші. Мен үшінші жылымды оқимын, мен үшінші жыл дәрістер аламын, мен бик ұшаймын да еру. Мен енді көптен, оқымашының көптен білем, но Аллах нәсіп еткеш, ішкене ел ерейм әлі. Бүгін менің әйтесі келген сөзім, Аллахының бір хикметі болған, Аллахының бізге бұшылай берілген бір нигметі болған, шушы оқымашыты бізге еруімнің не себепті екенін ұнатып кетіп еді. Мен көп еллардан бұл мәшітке еріп, өзімнің садақаларымды беріп, қазіретлер, ауыстайлар білен оралашып берген едім. Әмі ләкен әлі қоманда шылай вақыт жетмеген әлі дия-дия, үшләуіні сәбәп етіп, бұл мәшітке келіп, мұна шушы Аллахының ғилімін оларға вақыт тұқмаған едім. Әлхамдүлілі, бұл елінің октябр ойынан мен мұнда келдім, хәм өзімнің ауыстай Әлфия апаға оның түркіміне кірдім енді. Менің есімім Дәрифа болайын, мен бірінші ел келдім. Бүтін
күчлерін тұқпам, енді башта қорқып тұрдым, енді намазға басуға да қорқып тұрдым. Міне барысы да мұшылы болды, намазға да бастым, Аллаға шекер. Бүтін дәрістіклер де бек әйбет беріле, бек олып барып бұлайынды. Менің үзімнің үш ұнығым, дүрт ұнығым оқи. Олар оқи башта, менің біле бірге жықпы, дұғалар үйреніп, сұлайтып, әпкей-әпкей деп жүрдім, жүре-жүре олар үйренділәр. Қазір екісі де ұнығым, бір ұнығым, ұлым олайым, Москвада оқи, онсы да мәшетке жүрейм, мұнда қойтқашта тезірек мәшетке келерге тұра. Ұнық қызларым да оқилар. Ұрызалар тұталар, ана өзімнің екі қызым, үшін Ешкамыскида, онсы да мәшетке жүрей, ұлы қызым да 48-ге жүрей, әлхамдүлиллаһи шүкір. Енді шушылай деп хәм барша, бұларымыздың да анықларымыз, балаларымыз жәрсәлер, бек әйбәт болыр е. Аллах тәғаланың рахметі бек сәлемі болыр, біз мәчетлерге жиылып, шулай гүлімдер алып. Мен бұл мәчетке 10 жылдан артық кірем. Ярак районынан келіп орнаштым мен бұл шәһәрге. И онда да енді ауылда яшағанда да шулай қоям, нечек бола гүлім алырға тырысамыз енді. Бұл енді әйтеміз Аллах тағаланың тарапынан салынадыр. Не дегенде менің әтейім яш шақта, біз қыз шақта әлі мәктепте оқығанда әтейім бірі комбайнда шілейдік. Мен ішітейдім әтейімнің әбузі биллахи, мені шайтан иражим, бисмиллахи, рахман ирахим деп шу қырларда, оның егін қырларында, егін басуларында бисмиллах айтып шу комбайнларын, қабысуларын бір нәрсе біздің ұртта. Биш бала өстек, әтейін оракы чыры заманы сұлыса да біз ішірек әтей көрмедік. Мен Сағат Кенова Мәуліде Қатип қызы, шолай бұл мәшетке екінші ел ерім. Оңын шейін де намаз оқып, оразалар тұта башлаған еді менде. Міне бұл мәшетке келуімнің енді сәбәбі, Аллах Тағалаға көбірек ғибадәтлер қылу, тәжбет қағидаларым, фитх қағидаларым нықлап үйрену, иман негізлерін нықлап тереңдетіп үйрену еді мақсатым.